Сәлем, сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде тағы бір влог. Бұл жолы енді менің туған күнім туралы влог болады. И мен қазір боянып жатырмын. Сол сіздерге видеосы түсіруді ұмытып кеттім. Бояну туралы тут типа бла-бла-бла. Короче, мен тональный жағып, пудраны жағып болдым. Ол жақта прыщикті скрыть ете алмайсың. Мына жақта тоже прыщикті скрыть ете алмайсың. Так что не обращай внимания. Окей, все. Енді қасымды кішкене қылып, естественно қылып алдым. Енді мен ар жақта, мына жақта, міне, қалай көрсетейін? А, міне, нем, косметичкам тұр. Мынауға мән бермейміз. Так что біз бастаймыз видеомызды. Көп созбай біз бастаймыз. Let's go. Короче, осындай стиралка шықты менде. Мен с вами мамамызбен. Енді бізде переход болды, оказывается, боянып помнишь. Достар, мен осылайынан боянып алдым. Ну, как бы осындай классический болып шықты менің образым. Дала бүгін ужас болып тұр. Короче, ана жақта қыздармен күтіп қалды да, мен кешігіп бара жатырмын. Қыздар, егер көріп отырсаңдар, кешірім сұраймын. Енді ол бұл менің туған күнім, туған күнім иесі болғаннан кешігуге болады маған. Жеттім, міне. Жеттік. Барамыз, ішінде қыздар болып отыр. Біз енді заказ бердік. Оплатасын төлеп қойдым. Енді отырмыз. Жақпа. Жақпа. Келді. Ура, наконец-то. Жеп жатыр. Еще білесіздер ба, ол Соус. Көшесінен шыға ол первый очередь. Біз Айда екеуміз әдейі үйден неге Жеңдер, жеңдер, давай. Да, біз үйден бір қарамас. Пісір. Автобус. Төртеу әперіңіз. Мына біреу маған айтып қойма. Сырный соус берші. Жеп ба сен? Пловқа саласың ба? Yes. Реально? Мхм. Бір Онда жейсің ба мына сен? ішіне ерін сырттағы ғой мынау. Күшті ғой. Қойдық. Сенің ба? Сенің үйіңде ма? Болды. Қайттық. Болды. Сен. Орнынан секіремін да. Біріншісі болса жақсы. Және донері. Өшіре тұрыңдаршы, өшіре тұрыңдаршы. Айтып алайын. Redmi 9 ама елі. Иә. Біз 10 қыз бір машинада отырмыз. Біздің алдымызда адамдар слишком көп. Басым. Иә. 553. Қонадай. Ойбай, бісміллә. Қақта елі. 553 жаздың ба? Иә. 8 48 38. Үш адамға жіберем. Короче, біз шықтық та. Енді қазір донер алып береміз тәтесіне. Ойбай, бісміллә. Сол ғой, нағыз 1000 теңге тапты ғой жүріп жүріп бір. Қарама. Жерден тауып алдым, достар. Жерден. Қазір донер алып береміз. Болсын тәтесіне. Менің вообще мен несін донер жеп қойған. Достардың аяқ вообще. Машина. Әкемен түсір. Хай. Хай. Білмеймін маған. Хай. Хай. Мына екеуі басқа әлем. Сама жеп болдық та. Аида. Алеха. Жанель, шарфыңды берші. А, қойшы, өзім сатып алдым. Бисмиллах. Что-то маған не зашло. Жоқ, нормально. Екеуі жүр ма? Дәм күшті, иә? Екеуі қалды. Төртеуін алдым. Нормально. Тоқтаң, өтіріккендер. Бір мороженое дәміне. Балса, ана жақпен бұрыламын ғой, иә? Ой, бір. Мороз ғой дала деген. Қатып қалдық қой. Магазинге кіріп жылынып алғанымызға шүкір. А то өлетін едік қой біз деген. Жанел, алда балқып бара жатыр ғой. Асықпайды ғой мыналар қасқа. Асықпайды ғой. Өлі. Асықпайсыңдар, иә, осы сендер не? А? Асықпайсыңдар, иә, сендер осы. Ойбай, жеттік. Үйіндеміз бір қыздың. Тоқтатып Біз қалай ұқсасақ міне? Все. Консташ. Жанель. Главное, жизнь опора, как все. Қазір мен бірдеңе тауып беремін, иә ма? Мынаның экраны зор ғой, иә? Мен түсірем, обязательно мен түсірем, сосын Жанель тағы біреу келсе. А? Әке бер. Наконец. Короче, біз тикток түсіріп алдық та. Біреу мына жаққа, біреу мына жаққа, біреу мына жаққа. Мына жаққа барасыңдар. Тура. Иә. Түсіндіріп жатыр. Түсіндіріп жатыр. Бара бересіңдер, екі жол шығады. Міне, екі жол шығады да, мына аяғына барасыңдар. Мына жерде екі жол шығады. Мына аяғына барасың. Да, сонымен Аманды көресіңдер. Короче, базарды көресіңдер. Болды. Түсіріп алдың ба? Давайте. Жерге сызып көрсет. Давайте. А? Жанель бізбен кетіп барады. Жанель бізбен кетеді ғой, қуасың ба? Базар жақтан шығасың ба? Аманнан шығасың ба? Жоқ. Базар жақтан. А, Жанель, сен Ана аға келе жатыр. Енді? Қорқамын мен сол ағадан. Малсың ба? Құлақ естімейді ғой ата. Жап-жақсы ата. Мына үйде тұрады. Күшті ата. Мына ар жағында. Тура кетіп, ана қызыл даразаны көріп тұрсыңдар ғой, содан бұрыласыңдар. Мына жақтан екі жол шығады да. Сол мына Мына аяғына кетеміз. Айбай, иә. Сосын тур жүргеннен кейін тоқта. Мына жаққа А, кетеміз, жоқ. мына жерден мынандай жол шығады, мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Мына жерде кішкентай жол бар өзі. Мына жаққа шығасың, мына жаққа шығасың. Тек бір екі жол көрініп тұр ғой. Мына жағына кетесіңдер. Сосын тур жүре бересіңдер да, екі жол шығады. Сонымен мына Мына жағында жағына кетеміз. мына жағында тағы бар жол бар. Ол Жанер сенің үй жағыңа баратын жол. Сол жақтан кетесің. Мхм, давай. Е, жоқ. Өзіміз тауып аламыз, қойшы. Аяу. Мына неден жіберіңдер жаңа бұрылатын жерден. Қазір бірінші рет бұрылатын жерден жіберің. Қазір бірінші бұрыласыңдар ғой, сол жағын. Тур кетсін, магазин шығады сол жақтан. Сол жақтан кетеді. Ары қарай өзі таниды. Е, жеткесін айтыңдар, өліп қалмаңдар. Білемін. Құдай сақтасын. Сөйлесіп өтесің. Естімейді. Саламатсыз ба, аға? Саламатсыз ба? Короче, солай. Жанел, мына бір бұрыштан жіберіңдер. Давай. Давай. Қайта көрсеп, көріспейміз деген ойдамын. Қалжыңдаймын. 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 Салма, мама өлді. Айтыңдар. Айтсайшы. Айтсаңдаршы. Айтыңдар давайте. Желание ойнап отыр едіңдер ғой. Жаңағы өлеңді айтыңдар. Айтыңдар. Бол. Айтсаңдаршы до конца, вы че? Саған се. Давайте бірге айтамыз. Давай. Екі, үш. Саған. Сезім бөлек, сенің күн ғарыштай. Давайте, давайте. Бөлек, саған ғарыштай. Қара түнде. Давайте. Қалды. Өзім кетіп бара жатырмын үйімізге. А, короче, қызық. Тикток түсірдік. Ничего не изведет. Ой, вот, да. Всем пока. Всем пока. Хотя я подумала, что қазір сау болыңдар. Менің каналыма лайк басып, лайк басып ұмытпаңдар. Осы видеомызға, әрине, осы видеомызға ғана лайк басып ұмытпаңдар. Мен видеомды аяқтаймын. Сау болыңдар. Пока-пока.